Алы Дэнди шық бол, мында Шымкенттен туристтер келіп тұр, сен киіміңді сынап қаламыз. Конгодағы стилягалардың өмірі жайлы. Тұрып жатсыңдар ма? Уля, тұра тұрыңдар, кеше көмір кіргізіп едім, қап-қара болып кетіп жуынып алайын. Шіркін-ай, күнді ысып кетті, қанша қара болсақ та барлық өз түрлі түсті киімдер жарасады. Ең арзан костюм ғой, мен Италиядан заказ бергем сендерге әдейі көрсіндіп. Майкл Джексон походкасымен біраз кішкене көшеге шығып қыдырайын деп, мен сияқты кисеңдер всегда на стиле боласыңдар. Көшенің королімін мен. Барлығы мен құрметтейді, мен қошеметтейді, барлығы мен ішкісі келеді, қыдырғысы келеді. Амандасып қойын енді бір екеуі. Ассалаумалейкум ағайындар. Билеңдер. Қай жерде жүрсем де мені киімдер королі дейді ғой, корольден дейді. Неше түрлі атпен атайды. Ассалам бердік. Ассалам, мен бауырым. Екеуміз бір компанияда жұмыс істейміз дейді. Бұл да мен киімдерімді сатып алады. Қай жерде жүрсе де осы жігіт мені мақтап жүреді, молодец жігіт. Мен үшін любоймен тұрып беремін ғой, өзіміздің жігіттер ғой. Ал енді ағайын, мынау модный жігіттер деген енді өздеріңіз түсініп отырсыздар ғой. Таза киініп жүру керек, бірнеше костюм емес, қаншама костюм шалбары болу керек, брендовый костюм шалбар, брендовый аяқ киімдер болу керек, таза киініп жүру керек, оригинал киініп жүру керек қой. Мен өзім оригиналды құптаймын енді. Оригинал киінгенді жақсы көремін. Осындай кішкентай үйде тұрамыз, бесеуіміз жеңгешем, әйелім, екі балам бар, Игорь мен Максим. Үлкен Максим мен мынау бала. 14-те өзі, күнде мамасына көмектесіп жүреді. Күнді асып кетті, мына трусиді күнде жуу керек. Зарадан келген трусилар ғой. Күнде жумасаң болмайды. Ойбой, енді мынау менің атым Анабель, мен бұның екі баласының анасы болам. Екеуміз жас кезімізде танысқанбыз. Ол жас кезінде бұл өзі киіммен айналысатын, киім сатып. Сол мен өзім жақсы киінген жақсы көретін жас кезімде. Сол маған келіп, мен ол кезде жігітім болмайтын, менімен келіп танысып, мен сені жақсы көремін деп артымнан қалмай қойған соң, енді амал жоқтан осыған шықтым. Енді ақшасы бар екен, киінген киіміне қарап ұнатып қалдым енді. Енді сіздерге өз туфлиларымның коллекциясын көрсететін уақыт келді енді. Бұл Уэстоннан келген туфлилар $4000 тұрады. 2 жыл бойы осыған бар жиған тергенді маңдай терімді салдым осы. Енді Дэнди болған соң кем дегенде 3-4 коллекцияңда 3-4 туфли, Уэстон туфли болмаса сен Дэнди боласың деп есептей алмаймын енді. Бас кезінде шыны керек, әйелімде қарсы болды бұл туфлиларды алуға. $4000-ға оданша екеуміз жер алып, бір нәрсе егіп, мал алып, бір нәрсе шаруашылықпен айналысақ деп болмады. Мен де болмадым енді, дала болса шаң, лас, туфлисіз мен де жүре алмаймын деп, мен де өзімдікінде тұрып алдым. Туфли алдым сол. Ақшасыз қалдық енді. Енді менің күйеуіме келетін болса, ой құрсын. 2 сағат кейінет, 3 сағат кейінет. Бір жерге қонаққа шақыратын болса, трусым, майкам, футболкам деп жүріп алады. Қатын сияқты, қатын басты албасты түрін қараш. Әйтеуір бір 2 балам болғаннан кейін бір үйде еркек болсын, ақша таппаса да деп, осының басын ұстап жүрмеді. Дұрыстап түсіре, камераға дұрыстап, телевиденияға дұрыстап шығайын. Толық емеспін ба? Бетім қалай енді. Макияж жасауға үлгермедім. Василий, досым, ренжімесең анау туфлиң кірлеп қапты, кішкене сүртіп жіберсін оны. Сен оңға қарай дұрыс кетті жүрген. Ауыз көзі бақырайып туфли көрмеген ба не пәле? Мынау насыбайыңда енді сенің алып келген керемет екен, енді бастан түйіп жүрді. Брендовый абайский ғой деме. Туфлиң туралы енді туфли, бұл крокодилдің кожасынан жасалған туфли, чистый лакоста, енді мақтанбай-ақ қояйын. Ал Василий кеттік жүр, әңгіме айтты.
не дейм енді, сол баяғы екінші мировая война біткен кезде біздің солдаттар Франциядан неше түрлі қымбат аяқ киім, шалбар, костюм алып келді. Енді біздің қалада сол әр жексенбі сенбі сайын алып келген нәрселерін киіп алып шығып көрсетеді, мақтанады, байшылықтарын көрсетеді, баршылықтарын көрсетеді. Енді өздерінің басқа не қылсын, енді бұл жерде түк істейтін түк жоқ. Сөйтіп организация Дэнди деген пайда болды. Бізде енді оны сапа дейді басқаша айтқанда. Бонжур, құрметті көрермендер. Мен Сапа газетінің авторы боламын, Элвис Макбезер. Енді айта кететінім, осы Конго өзенінде тұрмыз. Біз Конго Барбезердің ар жағында, біздің ауыл. Ар жағында Конго республикасы болады. Енді кішкентай кезімізде осы өзенде балық аулайтынбыз, шомылатынбыз, ойнайтынбыз, күлетінбіз. Енді кейбір жастар суда ары бері шомылып жүзіп өтетін осы өзенде, шаршамайтындары. Акимат енді қазір бізге барлық условияны беріп жатыр, жол салып жатыр. Құдай қаласа скоро туфлимен смело жүретін боламыз осы көшелерде. Әйтпесе пәле болды, мынау күнде шаң, күнде лас боламыз, таза киіміміз қырғыз болады, күнде жуу керек болады. Енді Элвис Макбезер киіміңіз туралы не дейсіз енді? Енді білмеймін, енді абайлап жүру керек, бұл өзі түрлі түсті киім, кезгірлер. Енді негізіне келетін болсақ, бұл Дэнди организациясының адамдары, қатысушылары тек қана сапалы, қымбат киімдер ғана киеді. Себебі оны басқа адамдар біліп қойса, жаман, жасанды киімдер киіп жүрген ұятқа қаламыз ба, күлікке қаламыз ба деп содан сақтанады. Дэнди организациясының өзінің ережелері бар. Ол қалай өз-өзін жүріп тұру керек, қалай өз-өзін ұстау керек, соған үйретеді. Элегантты адамдар организациясы болып есептеледі. Бұл қозғал жуын апарып таста бар, қазір режиссерлар келеді. Ой, көрмей қалдық. Менің атым Люкан Трау Депөрел, трусимді менде өзім жоқ, қатыным жоқ. Мен де киінген жақсы көремін енді. Костюмдарым менің өте көп. Қалған костюмларым менің квартирада. Мынау енді Кенза костюмы, өте қымбат костюм. Менің жеке қымбат киімдеріме келетін болсақ, бұл енді Кенза костюмдары бар, Джордж Армани костюмы бар, Ив Сен Лоран костюмы бар, енді айта берсек өте көп. Менің атым Бакачука Патриорли Карли Диди болады. Ойбай, шіркін, атым не деген не еді? Енді атымнан көріп тұрғандай көріп тұрсыздар, мен мақтаншақ адаммын. Кензаның костюмы үстіндегі, аяғымда Уэстонның туфли бар. Чистый крокодил ғой. Мен енді өзіме келетін болсақ, киінген жақсы көрем. Әдемі киініп жүргенді, бәрі мені көреді әдемі киініп жүргенді. Бірақ бұл киімдердің бағасын қанша тұратынын ешкім білмейді. Бұны білетін болса, адамдар мен түсінбей қалады ма деп ойлаймын. Мынау енді Браззавиль қаласының дәл ортасы екен. Барлық әдемі ерекше киінген адамдардың бәрі осы жерде жиналып, өздерін көрсеткісі келіп осында келеді екен. Сенбі жексенбі сайын адам өте көп, конкуренция өте көп екен бұл жерде. Мынау шалған шынырған екен енді. Қоймайды бұл да. Бұл жерде енді келген қатысушылардың бәрі келген адамның киінген киімнің жарасуына, брендіне, әсіресе оның бағасына өте көп көңіл аударады жатыр. Киінген киімнің этикеткасы көрінбейді, сол себептен оның қанша тұратынын білу өте қиын. Бірақ осы жерде знатоктар, любительдер өте көп дейді. Олар тек қана киім туралы сөйлеседі деп жатыр. Наушаңыз біздің Майк Тайсонға ұқсайды екен. Күшті билеп қояды. Қолындағы тросигіні. Мынау біздің бағанағы билеп жүрген шалымыз. Атын айтып жатыр. Атын мистер Северен Муэнго дейді. Бірақ бұны біз Майк Тайсон дейміз.
Денди катышуучунун бири экен. Tous les sapeurs, les grands sapeurs. Кийимге келгенде түстү өтө жакшы Non таңдайм. pas par la vulgarité, n'est-ce pas, mais par la bonne façon de faire. Et c'est par rapport, n'est-ce pas, aux artistes que j'ai. Брат, тыйын барма? Калтырып Change les кетсейши. habits, il y en a. Майк Тайсонун үйүнө келип, кийимдерин көрсөтүп берип жатыр бизге. Tout ça, c'est des arts. Түрлүү түстүү костюмдар бар экен, кийимдер өтө көп. Tout ça, c'est des habits, tout ça. Бул кийимдин бәрин эмне кылмак C'est болсун des да, habits, сонун c'est түшүнбөдүм. des habits, c'est des armes, ça tue. Шалбар, кредит алып өзү. Ça tue. Бул кийим каруу деп жатыр. Кез келгенди өлтүрүүгө болот дейт. Мына трусыйлары. Maintenant, avec l'arsenal comme ça, comment vraiment on peut manquer un réglage? Niet. Карап алам. Cravate. Коймойт бул да. Шал кезинде мындай кийимдердин кажети канча эми. Comment on peut manquer un réglage? Галстуктарын көрсөтүп атыр. Көп экен галстуктар эми. Oui, bien, je prends des crédits, comme je suis fonctionnaire. Мен мемлекетке жұмыс істеймін, маған кредит алуға тура келет дейт. Осы кийимдердин бәрін мен кредит аркылуу алдым дейт. 4 рет кредит алдым дейт. La première fois j'ai pris Биринчи кредитим 8 мен millions. 8 миллион болду дейт. 8 millions. Экинчи рет Et j'ai 7 pris миллион 6 алдым millions. дейт. Et puis j'ai pris 7 millions Üçüncü 500. rate, 7 миллион 500 мың алдым дейт. Je vais en banque, je prends un crédit. Кредит et j'achète. сумдук алат экен. Буган да бере берет экен кредитти. 7-8 миллионду биздин Казакстанда берсе го. Менин балаларым, сестренкаларым бар. Ауылда сестрам менен сестренкам бар дейт. Олар таңертеңден кечке чейин жұмыс істейт. Эки баламды соларга жиберип жүргөм. Өзүм жұмыс істеп, бүкүл акчамды кийимге салам. Өмүр күчтүү дейт, кредит алам, кийимге жумшайм. Олар таңертеңден кечке чейин жұмыс істеп, мен бүкүл тапкан акчамды осы кийимдерге жумсаганымды билетін болса, 3,5-7 миллион франки жумсап атканымды билетін болса, олар мени просто өлтүрүп тастайт, немесе асып тастайт. Il va te maudire. Je dis pas, ben, que voulez-vous, ben. Өзүм өмүргө эмес бул шал. Sinon, c'est pour frustrer un peu la famille, quoi. Mais enfin, c'est 3,5 millions. Vraiment, je ne sais pas comment Осылай күндө кийинип алып, C'est-à-dire que жұмыстан бос убакыты бос кезинде осылай калада жүрөт экен, бәріне кийимдерин көрсөтүп, je me sens comme étant le plus riche. бийлеп. Parce que quand je suis là-dedans, partout où je passe, О, Тайсон не деген әдемісің, неткен сұлусың деп ар жақта дауыстар шығып жатыр. Бұндай дауыстарды естіген кезде, адамдар маған қараған кезде, өзімді ең ерекше әдемі адам сезінем дейді. C'est là aussi j'avais créé mon ONG. J'avais dit non, sapeur en danger. Non, c'est ce que j'avais dit, sapeur en danger. Бұл біздің Дмитрий, бұл ең басынан бастап келе жатқан біздің главный герой. Бұл осы Денди организациясын құрған, бастаған адам. Mais à la fin, Директор. il gagne rien. Дмитрий! Киімдерім қайда, ёпты үміт, киімдерімі! деп ақылып жатыр. Жаңағы Дмитрийдің айтып кетуі бойынша, бұл адамдар жаңағы Дендидің организациясына қатысқан адамдардың бәрі бүкіл ақшаны тек қана киімге салат, бірақ взаимно ештеңке өздеріне ұтпайды деп жатыр. Мынау жігіт енді Конго Браззавильдағы өмір туралы айтып жатыр. Халыққа өте қиын келеді дейді, су жоқ дейді. Адамдар 2 сағаттан, 3 сағаттан, 4 сағаттан осы жерде тұрып су алады дейді, очередьте тұрып. Бұл жаңағы Бразилиядағы Конго өзеніндегі суы, соны алып, халық сол суды ішеді, тазалап. Бұл жерде өмір өте қиын, ақша жоқ, адамдар аштықтан қиналады, судан қиналады. Не істейміз? Әйелдер үй шаруашылығымен айналысып жатыр өздері. Ауғатын не деп жатыр деп анау кемір ана жаққа қарап отыр. Пальмовый орехтың муамба деп аталады. Осыдан көбінесе кішкентай бөлшектеп тамақ жасап жеген бұлар.
ça là, on mange ça vraiment souvent. Le coco, on coupe ça petit là. Ça là, on trouve ça seulement dans la forêt. On trouve ça dans la forêt. мына осыдан соус жасайды. Бұл соус, бұл өсімдікті бұлар ауылдан алып келеді. Ауылға бару өте алыс, бізде машина жоқ. Сол себептен біз бұны сатып аламыз. Қалада бұл қымбат дейді. Бірақ сатып алуға тура келеді. Donc le saka, nous on fait ça. On a l'habitude aussi de manger l'haricot. L'haricot, on peut mettre aussi le poisson salé. Maintenant la machine, les déchets de notre gaz. Мынау бұлардың топливо ретінде қолданатын өсімдіктері. Бұларды Mais je осылай connais qu'il y a un кішкентай monsieur тығыздап, qui avait бұлар qui жағады avait екен. gagné beaucoup d'argent. Il avait gagné beaucoup d'argent, il avait Менің joué бір au таныс Kojiro. нағашым бар. Ол Il avait лотерея gagné ойнап dans le 11 temps, il миллион avait ұтып gagné алды plus дейді. de 11 millions. Ол 11 миллионды бизнес Mais таса 11 алмай, millions жер là, сатып il алмай, n'avait rien fait. тек қана Il n'a киімге même pas acheté жұмсады. une Бүкіл parcelle. ақшаға киім Il сатып était алды. parti dans les boutiques, il achetait les habits, il a acheté tout ce qui faisait la Мына жерде vie. уже жек көріп Après, жатыр. il s'est Әкесіне, retrouvé à шешесіне zéro. мұқтап жатыр. Іштері пысқан адам ғой, осылай киініп алып жүр. Je prends ma propre Билет, histoire, mon grand frère. бәрін қысқандырып Chez nous жүр. ici, le papa, il était Жаңағы un maçon. Дмитрийдің ағасы бар екен. Ici, on Ол fabriquait des briques. өздерінің өз кезінде бай Donc, болған on avait екен, une өздерінің entreprise ici, on зауыттары fabriquait des болған. briques, des costras. Кірпіш шығаратын C'est mon зауыттары. propre grand frère qui Ағасы gérait бұдан ça. үлкен болғандықтан, C'était celui qui әкесі était en ол tête. Comme зауытты il était le nez, басшысы il était en même temps le қылдырды. leader, il était celui qui va Ағасы sauver la киімге famille, celui қылғып, qui gérait бүкіл ça. зауыттан Mais тапқан il ақшаның n'a бәрін pas pu киімге gérer. салып, Il a mis зауыт ça à банкротқа terre. ұшыратыпты. L'argent qu'il trouvait, c'était acheter les habits. Мына өзі қара балалар жынды болып келеді екен ғой, бір нәрсеге қызықса бүкіл ақшаны соған салады екен. Киімге салғандары не сенді бұлар? Aïe, aïe, aïe. Madame. Bien quoi? Non, c'est bon, c'est bon. C'est le nez de la famille. C'est lui qui était le nez de la famille, qui était vraiment le leader de la famille. C'est lui qui était un grand sapeur qui m'a initié la sape. Donc c'est ça, c'est lui vraiment. C'est lui. On a décidé de faire l'élevage des moutons. Bon, maintenant, on cultive aussi, on cultive les champs du manioc. Et puis on fait les jardins. Là, on cultive, là où il y a de légumes. Et puis quelques champs d'ananas. Les années de gloire, c'était les années 80, 90. En tout cas, vraiment avec la sapologie. En tout cas, on était parmi les étoiles montantes. Ouais, après, bon, lorsque papa m'avait mis à la tête de l'entreprise, bon, on était quand même, il y avait quelques travailleurs. Il y avait au moins 5 à 6 travailleurs que papa payait chaque mois. En ce temps-là aussi, c'était Jean-Marc Weston est venu maintenant nous embrouiller. Donc, il fallait... Or, ce sont des chaussures qu'on achetait seulement chez les Parisiens. Lorsqu'ils faisaient leur retour, à ce moment-là, c'est moi qui étais à la caisse. Et bon, comme j'étais j'étais pas très cultivé, et il fallait, j'ai commencé à soutirer pour m'intéresser à l'habit. C'est à partir de là où vraiment papa avait chuté. Et il fallait vraiment dépenser de l'argent, et beaucoup d'argent. C'est pas pour rien, nous tous, dans notre génération, on devenait des pickpockets chez les parents. Venu le petit, le sapeur. Il a salé, tout ça filmé. Yeni moi, toi, yeni fou. Allez, coup brunette. Ah, ouais. Eh, bah, today. Mon école, je l'ai créée, c'est en 2010. Quand j'étais élu le meilleur sapeur du Congo,
Bon, j'étais un peu déçu parce que ce qu'il m'avait promis, on n'avait pas réalisé ça. C'était un concours, même j'ai le trophée à la maison, c'était un concours. On était au nombre de 32. 32 sapeurs, différents arrondissements. Chaque arrondissement avait présenté ses sapeurs. Mais c'était en 4 sorties. Donc il fallait sortir le même soirée 4 fois. C'est pour la première fois que ce concours était organisé ici au Congo. Jusqu'à présent, on n'a pas encore organisé ce concours. Alors, ce concours, j'ai dépensé de l'argent parce que même ma femme ne voulait pas. Parce que ce concours, j'avais une économie de 600 000 francs. Il m'avait promis, normalement, je voulais recevoir 2 500 000. Et on m'avait promis de vouloir voyager à France pour 1 mois et revenir. Mais il n'avait pas réalisé ça. Ma raison que j'avais donné mon ONG Sapeurs en danger, parce que j'ai d'abord vu ce que les grands frères ont fait. Ils ont sacrifié leur vie à cause de la SAP. Ils n'ont rien gagné. J'ai les tissus. Ça, c'est moi-même qui avais créé ça. Ma propre couple. Donc, ça là, c'est ma propre couple. Les autres sapeurs, c'est ce que j'ai dit, les autres sapeurs sont complexés. Hein? Mais moi, je veux valoriser mon art en tant que sapeur pour que je sois aussi un créateur de ce que je fais. Les autres sapeurs sont complexés pour porter un truc fait ici. Le corps de la SAP, tout le monde parle de ça. La SAP est synonyme de Yakosomba Bilamba Taloté. Non, c'est pas ça. Aujourd'hui, moi, j'ai pas beaucoup d'argent. Je ne travaille pas. Hein? Boire la toxiquette, non. La SAP, il faut somba et là, quoi, tel million, non. La SAP, il faut somba costume qui coûte 3 millions. C'est pas ça, ça, c'est pas la SAP. Obimi Pop, c'est le mariage des couleurs. Dans la SAP, c'est une école. C'est pas ça. Et vous comptez, prité, vous comptez, au lata, où il va marier la couleur. On l'appelle professeur. Non, il a poussé à côté pour que nous avons sapeur. On s'est pédé à l'ataka. Il y a les grands, au colliné un peu dans le quartier, il va botter à la mission. Donc en tout cas, nous avons l'ataka vraiment. Et là, quand il a trouvé qu'il est tout comme idole. Ils sont dans le même ruelle. Il est là, il le voit. Il avait le goût. Hein? Il avait le goût aussi d'être un sapeur, mais à cause de l'argent aussi, il n'avait pas l'argent, donc il ne voulait pas s'intéresser à ça. Après, Dieu a fait grâce, il a appris à conduire, il devient taxman. Tout dans la SAP, nous avons papa nanga. Donc nazo bunda moke malgré tout l'embouteillage, tozo bunda au fur et à mesure. Si moi ndambe comment on a pour que permettre ngana sombara moi elamba moi li papa nazala toujours propre. Nalo moi on a quelque chose il y a 127 000 ou ezapo nanga. Quel que soit elamba na rolata il faut d'abord nani à autoriser nga yango. Donc na bunda na taxi pour que ngape nazala moto na se présenter. Loko la yep à se présenter que vu que c'est un champion. Donc ngape nazo souhaiter que un jour ngape na bimapé champion loko la e. Donc na moi mosala nazo débrier na kolunga na kobunda pe na kokoma na niveau wana. Oui, ça c'est ma femme. Moi si à futur sapeur un jour. Oh madame. En tout cas on a raté ça fois une absolue difficulté, on parle bien de difficulté zanga raté, de difficulté ça. Pour la cause à la propre. Donc moi ma cocu là aujourd'hui na moi na il faut dépenser pour moi na il faut dépenser pour madame. Il faut deux fois aider baleki bayaya. Donc moi difficulté ça wana. Donc ma cocu vraiment et ça moi manqué. Maintenant, les jeunes ont compris, ils se sacrifient même pas pour acheter des trucs chers. Parce qu'ils ont compris que la SAP, c'est un synonyme d'acheter des vêtements plus chers.